Переведи. Менің үшкелағымды берің ұршы атай. Ордову ұш шары дегенделі алғач ойбызға ұш самсасы келеді. Шарға келген қонықтыр жена туристер ұшыл тамақтан да амдатқанға шашышады. Жергілікті қалқтың самсаға болған талабы көп болғандықтан шарда самсақаналарын саны 100-ден ашады. Башқа ири шарлардағы тестатым жайларының ұш шарындағы альтернативасы болып далышу самсақаналары септеледі. Ұш шарының сыймығы оған самсы. Самсы қандай жазаларын біз қызығып, ұш шарындағы самсақаналардың біріне келдік. Анда мен сіздердің көңіліңіздерді бұл жаққа бұрамыз. Тестасын алабыз. Тестасының ішінде майы бар, жұмыртқасы бар. Тестасы кішкене қаттырау болады. Анан гүлшті мандиналы тетабыз. Ішінде пиязы болады. Как обычно үйде домашний қандай қылсақ, ошондай эле бола берет. Көбірек болады ол емес. Анан пішіріп, сол елдерге тарқатып. Құсағын тойғызамыз. Біз 5 емес, 4-де тұрып келеміз бұл жерге. 4-де тұрып келіп, самсаны даярдап, сағат 8-ге жабыштырып, шығарамыз да пішіреміз. 8 9-ге дейін самса пішіш керек. Ертеңінен сағат 8-ден басталып, елдер келісті басташат, шай ішкен. Түнгі сағат 11-ге дейін емей келіп, тамақтан келіп. Мына ен арқылы 200-те, 250-те, 300-те ошондай самса. Парижге барған адам Эйфель мұнарасын көруге ашықса, Ошқа келген туристер Сулайман тауға шығып селфи қылып, андан соң атақты Ош самсасын дамын татуға шығышады. Жергіліктілер үшін самса күніндік тамақтарының бірі. Ош өлі ұшырда бір ғана тамақтың ролін атқарбай, маданияттың бір бөлігін айланған. Жада қалса самса жештің өзгөчө қадасы, жана берілу ықмасы бар. Айрым жерлерде пияз қошып, башқа жерлерінде шорпа менен тартуланады. Адатта самсаның арты жағын айландырып бычақмен кесіп алышады. Алғач ішін жеп алған соң қамыры желеді. Мен өз Оштың тұрғынымын, бірақ күні келе самса жей бермейміз да. Атайын келіп жеген ұшырлар аз еле болады. Көбінше жолдан өтіп кетіп атып. Құрсаң қайырды атса, осы жерде самсақана бар да, осыдачы. Анан осы жерден кире қалып еле самса жейміз. Анан бірақ таңдап жеген жерлер бар, мынау ошол таңдап атайын келгенге арзы тұрған жерлер да. Самсы деген емі ош та өзі негізіч. Жаңағы ілгері ошқа-ошқа келгеле шорпа ішкіле деген ілгерки бренді шорпа болса, азыр емі самсы манты болып қалды десек болады да. Анан көбінше ошол қонақтар келіп қалышады, көбінше қонақтарды алып келебіз. Ушул жақсы самсаға алып барғылачы дешет. Анан ушул жақсы самсаға деп ушул жерге алып келебіз көбінше ушундай. Самсаның дамы ширин, қадасы қызық болғаны менен самсақаналардағы санитардық абал іш жылытпайды. Шардың алдыңғы самсақанасы делген ашқананың абалын сырттан келген адам көрсе, ал жерде тамақтануға емес, отыруға да көңілі тартпайды. Ашқанадағы абал менен қоса тейлеу сапаты, идиш аяқтың тазалығы да көңілге толбойды. Дегенменен жергіліктілер мындай шарттар көнүмүш екен деген. Алар ешқандай зияндан қорықпай эле, бұл жерлерде тамақтанарын жана ушул күнгө чейин самсаға ууланып, запкы көргөндөр тууралуу укпагандыгын айтышат. Ишен иштүү эле деп айта алам. Себеби биз тез тез эле келип турабыз. Анан эми бул адамдын өзүнөн да, ар бир адамдын өзүнүн оюн эмесинен да. Буга ишеничтүү түрдө эле деп айта алам да. Тазалык нормалары стандарттарга шайкеш келбегени менен Ош самсасы жалпы калктын сүйүнчүлүгүнө ээ болуп, түштүк колоритинин белгилүү символдорунун бирине айланды. Ушул тапта Ош шаарында 100-дөн ашык самсаканалар бар. Самса Оштун эле бренди катары каралбастан, жалпы республиканын брендине айланууда. Эгер санитардык шарттарды жакшы сактап, тейлөө сапатын жакшыртышса, Ош шаарынын туристтик потенциалын жогорулатуу мүмкүнчүлүгү чоң. Тунук Халбаева, Айдабек Мураткызы, Нурболот Моңолдоров, Айзада Нурматова, Медиакемп, Ош.